барамыз да ана қорада қазған малға деп қазған құдықтан ішеміз. Ашудай аш. Малдың тілі ғана жоқ, мал айтар еді, егер мынау тілі болса мынауыңды әкет деп, тілі болмағасын ішет. Қарағаш ауылында бір айдан бері таза су жоқ. Кейбірі қазір суды басқа ауылдан тасып ішеді. Тұрғындардың сөзінше 15 жыл бұрын салынған су тазартқыш қондырғы соңғы кезде жиі бұзылып, кейін мүлдем істен шыққан. Мынау накопитель ащы су келеді. Содан кейін мынаған келеді. Мынау фильтрлар мында тазалайды. Тазалап өтеді. Содан кейін мына екеуіне түпсіз су келеді, тазалайды. Елемейтін мынау насос. Мынау енді насос ескірді, 14 жыл болды. Жазды күні неге мұны ойланып, не жас алмады жағандан етіп. Сосын. Сол енді мына су ұлсын, біз суысып отырмыз енді. Бір айға жақын осы ауылда. Мынау мал ішетін құдықтан құйып жатырмыз суды. Бұны мал ғана ішеді. Негізі малды ғана суаратынбыз. Таза су жоқ, ащы. Міне бір ай болды осы суға жуынып, осы суды ішіп жатырмыз. Қайнатқан шайнегіміз бәрі әппақ болып кетеді. Асқа жарамайды. Мойшаға түссең сабынға дейін езілмейді бұл суға. Бұл су дегеннің өзі тіршіліктің көзінің бірінші нәрі ғой. Сондықтан да сусыз күніміз қараң. Судың жоғы ауыл мектебіне де қиын. Асхана жабық, оқушылар күн суықта даладағы дәретханаға баруға мәжбүр. Қарағаш ауылында 245 адам тұрады. Бүгінде ауыл тұрғындары осындай құдықтан ащы су ішуге мәжбүр. Ауыл әкімі ауыз судың қашан берілетінін нақты айта алмаймыз дейді. Сайманның табылуына байланысты болады ол. Қашан табылатынын бір екі күннің ішінде Алматыдан келеді, әкелемін деді. Бүгін таңертең ғана хабарласқам оқысыменен. Сосын салдыртып орнына әкеп қоямыз. Бүгінгі таңда насостың обмоткасын бәрін жасаттық дейді, подшипник табылмай жатыр. Ондай не насос бізде Петропавлда жоқ, сырттан келеді. Солтүстік Қазақстан облысында таза су жетпей отырған тағы 244 елді мекен бар. Ал биыл маусым айында үкімет республика халқының 10% шамамен 2 миллионға жуық адам орталық су құбыры желісінен су ішпейтінін айтқан. Нұргүл Әлін, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.